Ибрахим. Жазык далада бир нече жерде үлкен акшылдым тастар жаркырап жатты. Бир нече бөлүккө бөлүнгөн метеор экен. Экинчи акпарат ат кулагынын дыбыры жигирет деген акпарат келди. Аттын дыбыры эстилди кулакка. Соң караганда аттарды байгеге кошуу жер жерлерде көбөйөт деп түшүндүм. Ол жана окуунда бар экинчи анын аттын дыбыры деген. Дүбүрлеп чапкан аттарга серт дегенде ол аттын дыбыры келет дегенче ол жагынан сендердин жандарыңга дагы аужуктөр көйлөрүн аттар менен кашарлар жараттым деген. Бул жагынан өлүм да көбөйөт, ажал да көбөйөт. Булан согуштун нишаны го аттын дыбыры деген. Ол байгемиз коонун кабай бул аттын дыбыры деген сол энди. Ошондой мен өзүм көргөн мо. Шижем осо жанын тапсырар кезде көбөскөн пара-пара этип шат жетип келет да, сүйүп. Сонда атып турдум да сосын не болот, не болот деп кетейин деп атыр деп сосын бирден дарет алып иманын окуган соң үйрөнгөн соң. Осындай жагдайлар болот. Ону да эскерүү керек. Ал канифа. Кеңиз асты, суу асты купуялар ашылады. Кеңиздин астында, суунун астында үлкөн тиршилик бар экен. Орман, суунун астындагы сондайды көрдүм. Сосын эки кос батыр айдын бер жагында кылычтарын бит айкастырып турган көрүнүш болду. Сосын үшүнчү көрүнүштө бир жалаңаш айыл терис карап отурду. Онун жанында бир кичкентай жаңадан туулган наресте бала бар экен. Ана кичкентай наресте бала үлкөн адам сыяктуу жылап жатты. Сонда түшүнгөнүм ана анасына көңүл толмай солай жылап жаткан деп ойлодум. Өткөн кана аке шешен бала таңдайт. Бул бала таңдайт деген сондай кисине келеди го өзү. Бирок сосын энди бул өмүргө келгенден кийин сот шешеси болуп сот тиршиликке лайык эмесин көп сөйтүп барып түшүнөт. Абылайынша тиршиликке болгонду калай көрөбүз биз айна сыяктуу көрүнөбүз го. Биздин мына руханий жагдайыбыз, ички мына касиетибиз, соган сайкестигибиз гана көрүнөт. Биздин жалаңаш жүрүп жүргөн ондай нерселер мисалы ол айнага түшпөйт. Сосын мына төсектеги нелер олар айнага түшпөйт. Осында Алла Таала сондай күнәләрибизди жазып койгонда. Ойуп себеби ол айнага түшөтүн болса, ол биздеги маскара болабыз го алабыз. Биздин истеген ишибиздин баары айнага көрүнөт. Сондуктан сол ана жамандыктарды Алла Таала сөйлөп рахымы жасырып коет, белгилүү убакыт берет. Сол жамандыктарыбызды өзүбүз жоюубуз керек. Ол тагдырга жазылып калмоо керек, айнага түшүп калмоо керек. Мына сондайда бала биздин немизди билмейди го, түшүнбөй солай келет, эки ишин таңдап. Биздин тегимизге, биздин ошондой бир мүмкүндүгүбүзгө карап, бирок өмүргө келгенден карасаң, шешеси анандай, акеси башкача болуп чыгат. Мына осындай жагдай болот. Сосын түлкү тымак кийген аталарды көрдүм. Кусбеги аңшы болгон кишилер экен, сол аталар мекен сонун көрдүм. Түлкү түлкү тымак кийген. Өзүнүн аталарын го. Дұрыс кабыл болсун. Тан зикри Исен Кожа атанын колдоо менен зикри акпараты. Исиздер шалкая бар саудасы малы менен өтүп күнү мактана салактап тилдери такваалыктан корккан безип арбактан садакасын санаган миндетсенип жасаган жаксыларды жамандай тула бою үрүй амансыз алыстан тура көрө кашаган телмирместен сасыган ата жолун дартпаган тани белги алмаган тапсир этип касынан кара болду досуна. Акшам намазы Жамбыл атанын колдоо менен зикир акпараты. Астан катаң болуу кажет, ушунуп калды дертке ушурап каупу бар. Мыс сауыттарын жанданбак. Элибиздин түкпүр алуан алуан жерлерине ушак коюлатындар ашылмак. Ассалому алейкум, алиментик коом. Бүгүн 12 мамыр. Акшам намазынан деген акпарат кадиринде асылбек орунуз айтадын. Ассалому алейкум. Бисмиллахи деп бастайк. Бүгүнкү көргөн көрүнүшүм Жоржия деп жазылып турат, мына латыншама. Грузия деп. Сонун неси туун көрдүн. Сол элде жер силкинси болот экен. 2-3 балдык. Сосын экинчи көрүнүм көп казыр халык
No, medicina jağınan dar dermekte köbinde şüp koldun şüp sonday nelerden jasalatın darilerge köbü köşet halkın sonday химикаттардан бас тартып жандай шөп пен жасалатын дәрілерге көп адамдар көшет сондай не келді. Сосын тағы да ары қарай та не талмадым бір енді үлкен кісі дедім арқасына не ағаш артып алған жаңа нені отынды. Сонымен бір ауылға кіріп бара жатты соны көрдім. Сол сондай. Кеш жарық. Бүгін зікірде Омар Сахава көрінді. Жоғардан ордаға нұр түсіп тұрды. Сонда жалғаны жүріп жатыр деді. Сахавалыққа тазару болып жатыр. Сосын тоқшылықпен сыналған пенденің сынағы болуда дейді. Ауыр болуда деп салды. Сосын есепсіз жұмсамаңдар пәтуа керек деп сондай сөздер келді. Сосын 12 күнде жел арқылы да тазару болады деген ақпарат келді. Бибі Фатиманы көрінді де сол кісінің жарығы түсіп тұрды, әйелдер жаулықты бола бастайды деген сондай үн келді. Қайырлы кеш, бүгінгі ақпарат Астана қаласында мына Учхоз деген ауылымен Қарағанды қаласының әкімдерінде бір сынақ тұрды тұр. Бір ашылмай қалған бір не бар сыр сол ашылады деп түсті. Және де мына кино сүрушілердің нәпсі мен жаңа сүрушілер болды, нәпсілеріне ие болмаған. Солардың кино студияларында өрт болады деп сондай ақпарат келді. Самаш ақпарат. Әрине солай болады негізі, дұрыс. Не болмаса мәдениет кино түрсе. Рахманрахим, кеш жарық ақшамамыздан келген ақпарат. Көрсеткен көріністе қап-қап жүк арқалаған әруақтарды көрсетті. Құдай алдында ақталуда деп келді. Тылсымнан ұңғатқан әруақ налыйды. Құдай берген баққа, Құдай берген басқа қонған баққа нем құрай таныққан қазақ ұрпағына. Судың да сұрауы бар. Келіп тұрған бақты ұстанбаса, басқа елге бөлініп кетеді. Көштен кеш қалмайық, нем құр қалмайық ағайын. Айтқан сөзге құлақ асып, тәубаға келейік деп келді ақпарат. Амин. Мамырдың бүгін 11 күнгі кешкі ақшам зікірінен келген қабарлаймыз. Алмар бар. Қайырлы кеш. Укаш ата қолдауымен белгі беріп, мынандай ақпарат түсті. Ауыл шаруашылығы алға жылжиды, төрт түлік киесі қолдайды деп түсті. Береке ауылға көшеді. Сосын мына құрбандықпен тылсымда әскер шеру өтті деп түсті. Рух, аруақтың рухы көтерілді. Жақсы. Осы зікірде әр адамның алдында осындай бір үшбұрыш болады екен. Соның үшбұрыштың ішінде үш домалақ зат қозғалыста болады екен. Ішінде былай қозғалып бір-бірінің соңынан бір ілесіп айналып тұрады екен. Менің алдымда осындай болды. Сонда зікірге қатысқан адамдар көп болған сайын мына текке сосын мына көкке тез жалғанады екенбіз. Әсіресе мына ер адамдар көп болған сайын екен. Сонда осы зікірде менікі және де осы бір-бірімізге былай жалғасып былай көкке осылай әрбіріміздің үшбұрышымыз осылай жалғасып тұрды. Осындай көріністе болды. Дұрыс. Мына бұл мына зікір адамдар көп қазір болған кезде зікір бөлек бір шығады қуаттанып. Оның бұрынғы әйел адамдар болған кезде тыншыға бастайды. Ана көбісі енді қанша дегенмен көріп келеді ғой. Бір өзім кейде солғы әйелдермен оқылады ғой. Тыншығып тамақты қырнап кәдімгі зорға кәдімгі аяқтайсың. Сосын екінші көріністе мына әскери базада базада бір қыз баланы көрсетті. Ол әсілі қасиетті қыз балам екен, соны көрсетті. Форма киіп алыпты. Сосын кейін олардың машықтанатын майданды көрсетті. Сол жерде бір жасылы бір күмбез біресе көрініп, біресе көрінбей сөйтіп сондай болып көрінді. Содан кейін сол жерде бір жап-жарық күн сияқты нұр пайда болып, қызыл нұр және де ақ-сары қызыл болып тұрды. Сол жерде сондай бір әулие
atamız ba sonday bir äwle kisi jatır eken. Sosun bir kisi kelip quanıp bir janan jılap süyüp jatdı. Sosun ken sol orındı almastırğa jatır eken askeri bazanın orının. Sonday köns boldı. Askeri baza salınğan qoyın. Ya. Ya en sondayla şağa bilip köp. Sonan таңертең айтылмаган бер ахбарат бер 40-тың ішіндегі бір ер адамды көрсетті. Ел биліктегі бір кісі ме екен, жоқ, мансапты бір адам ғой деймін. Орындықта отыр екен, бірақ та ол артына бүйтіп қарағыштап сүйтіп тұрды. Бірақ та әрекеті бір түрлі қалыпсыз сияқты болып көрінді де, сүйтіп тұрды да, сосын орындығынан былай құлап түсті. Сондай бір сынақ келе ме екен соған? Сынақ келеді. Ол енді ол теңі сол жастарға биліктегі сондай. Осы жастарға ол жалпы бір ғана емес, сол биліктегі ол 40-қа толмаған 40-тағы сондай жастар бар ғой. Солар билікке қойып, та енді солар енді ақыл толмаған әлі. Олар сол дінді басқарып отыр. Оны көрмеге кеше мына ата жолын соттың өзінде жас балдарға сендер мониторинг жасаң депті да. Маған хабарласты, кім дейсің, шындысың дейді алмадым. Сіз дұрыс деп жүрген жоқсыз дейді да. Siz dinde buzucursuz de. Ben aykaladım ya inanayım sen babam ince sen sağın kayaktan din geldin. Ben akimatta almatta isteyim oğlum. Siz dinde kadağıdayım de. Oslar ta odur o yoksa Tokayip'in, Nazarbayip'in bir jalgası odur. Yani onlar ne? Ana oslar el mastar koyalı. Yani mastar din gelin sonra kapır kaynaldır odur olar. Sonra aksakalın jalgasından alıp senin gönlü. Akeysin ayıp odur ya sen dinde bilmesin de. Мен баламдан да кішірдіктен. Солар маған айтады дінді білмейді. Кешегі мониторинг жасады дегенде соларға істетіп отыр да. Бұлар деген қаңқан діни алауыздық. Сол діни алауыздық деген тіптен Тоқаевтың өзі білмейді. Сұраңдаршы бар. Тоқаев мына парламент сенаттарды сұраңдар, ешқайсысы білмейді. Соны заң шығарып отқан адам білмейді. Соның есебін, жүйесін, діни алауыздық қазақтан не дейді білмейді. Ана орыстан көшіріп алғанда бітті. Ана соны қазақша аударады да, оның сосын заң шығарып қойған. Діни сезім дейді, не деген масқара ол, діни сезіміз қорладым деген. Сезім не үшін соны тәрбиелеу үшін, қорлау үшін ол. Оны азаптамасаң, сезімің сенің өзің көнбейді, міне сол осыларың істеп жүрген. Ал? Сосын жеңіл көліктің ішінде адамнан болған бір қара қолды көрсетті, сол көліктердің ішінде өріп жүреді екен, бірақ та көзге көрінбейді екен, қаралық сияқты болып көрінеді екен. Сол ана көлік айдаушыға кері әсерін тигізеді екен, мысалы қауіпсіздігіне немесе көп нәрсе заттарын бүйтіп қозғап тұрады екен. Сонда көліктің ішінде зікір тыңдау керек, сосын аластап тұру керек екен. Сондай келді. Сонда әзір көліктердің ішінде сондай пайда бола бастады. Енді сол қазір тығылады ғой, мына күн ысы да, мына ауа райы нұр көбейген сайын сондай қуыс-қуыс жерлерге тығылады. Қазір ол үйлерге, сосын қабат дейін, жоғары қабаттарға тығылады. Адамдар тұншыға бастайды жоғарыға тығылады. Қазір сондай дейін, ол заңдылық қой. Енді көп мына сондықтан зікірді көбірек қылған сайын, олар қаша бастайды, сонда қуыс-қуыс тығылады, сосын әрі қарай ол аластана береді. Ал? Бүгінгі зікірде көріністе бір қораның ішінде қой мен сиырды көрсетіп тұр. Үйтілген сияқты жүндерінің бәрі күйіп қалғанда тура үйтілген бас сияқты болып көрініп тұр, қап-қара. Сонда қорада да бір өрт болған сияқты. Сондай деп түсіндім. Сосын Айшана кимешектерді тазартып нұрландырды бүгінгі көп аналардың. Сосын Жамбыл атаның белгісімен көп елдер арасында соғыс болу қаупі бар адамдардың саны соның әсерінен, кесірінен едәуір қысқарады деп салды. Бұл жерде бір ядролық қаруды да қолданатын сияқты болып солай ой келді. Бүкіл мемлекеттер елбасыларын, негіз көпшілік мемлекет елбасыларын жаңадан халық сайлау керек дейді, сонда жүйе өзгереді деп салды. Сосын қасиеттілер емшілікпен айналысып жүргендерді қыспаққа түсіп жатыр екен. Ем жасап бойына жинап алған қара қуаттары өздерін қысып жатыр, содан тазармай олар дұрыс бұрысын түсіне алмайды деп салып тұр. Емшілікті тоқтату керек, тазару керек деп. Сол тазарғаннан кейін
Алланын өзүн калауы бир кездери эмчиликке эсик ашат деп уруксатын түшөт деп тур. Адамда мынау Wi-Fi сыякты го, анау кубат өндүрүп, сонтан казыр биз ондай дарежеге жеткен жокпуз. Биз каралыктын көбөйтүп алып да, сонун сол шабуулдап атыр күндөктө. Сонтан адам болса Курандан сендеги шипа рахметсин. Әвел Куранды сөз менгеру керек. Казирен зикр арсыды, мүптүр канча дама мыңдаган адамга шипа чыгып атыр го. Сол сыякты ар кайсы менгеру керек. Sonda var, sonra en eğilir pazar, sonda vakt gün geldi, sonra bana bal darga din sağlı, din sağlı, o kayıttan iyisi kaçlar. Bırak o bizi so oksat ben. Ha, onsuz kadir, özün sipatın dediğinizde Allah'ın kuruyusun, sonra uyum yaşlarını kısarat de. Aytkan ben düşünme atkan yok, bu sebebim değil, yani öbürüz kırıp atıp, mahtan alıp da ben yemişim deyip. Adam yemişim olmayıp, kolay gana yem deyip. Sonra ben yemişim deyip, kalay da özün, ana yurttın altında derecesini götürdüğün bir, yes, o, ben yemişim deyip. Kulay sağan son yem deyip aytma, kulay sağan sağan bu yok mağan son ayan görsetti deyip. Ayan görsetti onday. Dur o, senlerin üstlerine Allah'ın elçi Muhammed Peygamber'dan başkasının bari şeytan beynilmedi. Tek Muhammed Peygamber'den beynilmedi, oksat vermedi. Kalgan senin atan bok kereydi, ana baska bok kereydi, men daldap türdüm kezinde. Ağıl gel, ben ağıldan söylesin jürüm, parasam, türü baska, Ağılmın deyip de, ben ağılmın, ana uyuttum, anam beni korktum deyip kara oldum. Ağılıkta parasam ağıl emes, oksayıp bırak. Sonan giyin tutam, ağılda da şaytan oranına binilenip olgan eken de. Sonan giyin ağılmın kezisi bitin bu mu kıp? Mene, osun dayı olay. Kaz abay bol görüp de, kız, atamdı gördüm, pelen gördüm. O, mene ola, binilene bir. Allah oksayıp bırak lan bu. Ağıldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bırak korunuz korunun. Zikirde ona ortasına şeyin kırılmaya kırıp alısta bir kutuk tırıkın kutukka jahın gelsem kutukka anday şeylik var o sol sıyahtı şınjırmen salıngan asına ekin kutukkın betine qarasam kutukkın işi otta ot çantı tır kutukkın işini var ot bırak astıngı jahı yemsemiz bilim tır susun bir kısı gip soğun su atır da kutukka şimdi su var mı deyim çok işin göreyim deyim deyip Kutukka jan deyince bir şelik sıyaktı bir dengi oturup alıp ananın içine kirip atırdı. Ey janım atkan joksun ba desem? Jok janım atkan joksun deyip süyüp ket eñ asına tüstü. Kalay desem süysem janımda bir kisi aytıp turdı. Ol kutuktan içinde ot bolup turgan ot emes ol eles deydi. Ana adamda korkup tur deydi jana. Tönü tüsü korkup tur deydi. Son bırak körünüz körün başka kim içine kire almadı. Dürüst endi ol da sol orayın Peygamberimen baylanıştı go. Orayın Peygamber sendirge. Kalayda sol ottan ötküledi o. O kalay olar, Allah'ın hikmet çeksiz o. Men özüm sol ana otka örtenbey janbay kaldım. Payernekpen öttüm o. Sonda sol jalgan ökün kichkentay hikmet. Aytpese benzin su sıyap janbay janbay birge lap edağın kezde kasım, betim, bär küyüp kaldı da bırak şerim ana küyüp kan bir jündüm bär bürüsüp kaldı da betimde küygen jok, kolumda küygen jok, özüm taŋ kaldım da anandai otta men janıp ketim kerek edi o. Garajda mı kaldı çangan çok? Üstüne bir ne tasayı çaldım için kaldı. Ana ot ben baylansa, nurdu görüyorum ama ot görüyorum ama sonunda bir ne var. Musa Peygamberinde, Abray Peygamberinden sonra Rab'ın ana bir ot gördüm. Evet, evet. Sonunda bir nurga, nurga. Bismillahirrahmanirrahim. Asakam kurerek şemirimde Allah'ın adımen bastayın. Birinci görgün görünüşte Nur geldi. Nur'un katı gelgen sonunda taskın sıyaktı bak geldi Nur. Osunda görünüz. O kese mandayda janağı sol kıldap, bülküldep durdun lan ne sıyak. Sonunda yine. Sodan geyin körgün görünüz. Kökte velisepet deyimiz orışa şaytanlar var mı kazakşı? Sonun bir dongalağı, dongalağında janağı pedal var. Sosun yerşigi var. Rol işlerine yok. Cenab-ı Sol kökte ayna alıp yürüdü. Olsun da görünüştü. Sosun uşak görsetti. Uşaktan giyen kıram kustu. Cenab-ı uşak tıkı ışık bitti de kıram kust. Ademe so kökte ayna alıp yürüdü. Sodan giyen tavını şanın görsetti. Tavdu. Tav öte büyük. Cenab-ı da tavga karap durun. Tavın arcağında nur, bir kara nur tüsüp durun. Tavdan şaşırıp Ne arjağında kün eken, ne ay eken son ayır almadım. Son körünbedi negizinen. Sol biraz karap turup netken kezde tawdın etegine bilagağa bastadı.
bilak su şıkıp. Sonra kelgeninde osa bilaktan tama kenirdekke şifa bolat degen sonda söz geldi. Hmm. Sodan keyin körsetedi mınavne Ukrayna elinde Kuzbas, Donbas kalalar jok bolat dedi. Jermen jeksen. Sodan keyin soğan karama karsa Ors memleketinde Nikolaevka Георгиян, сосын Кирбе Чепес деген қалаларда адам тұрмайды. Адамдардың өзі кетеді жан жаққа тарап. Мына көбіне қазір орыс елінің халқы өз елін, өз мемлекетіне сенімсіздік туып, қазір әрбір елге кетіп отыр. Кеткенде сол орыстардың несі, енді сол барған елдің тілін үйреніп, соларды салт-дәстүрін жалғану сонда ниетті. Я, орыстардың әдеті ғой, везде хорошо, где нас нету. Я олар ондайға Сибирь болсын, не болсын кете береді. Ол орыстың өзінің бір ұлдасын сынағы ғой, соны таратып. Бүгінгі алған ақпарат осында көрсетті. А, дұрыс, хал болсын. Енді ол осыны пайдаланып, менің қазір орыстың ұлдан осы пайда бар десем, мына орыстар қазір мына исламды біздің қазақ тілін меңгеретін болса, әлем бәрі тез соған келеді қазақтың. Абыройын беремін. Солар көтерді. Біздің қазақтарымыз қашанда болған себебі, біз қазақ болып туылғаннан кейін біз үшін қазақтың сөзі ол жоғары Абайдың шәкәрім дейтінін меңгеруім керек. Иә. Yeah. Онсыз біз ешқандай болған сондықтан мына орыс тілді ал орыс тілді кәдімгі қарапайым көсіп өзіміздің сөзімізді меңгерсе, ол енді мен болды олар қазақтың абыройы көтеріледі. Оларға қуат қосылады. Сонда солар арқылы түсінеді анау қазақтың тілінде шифа бар деп. Қазір Венгрияда, әрі Кореяда бәрін қазақтың зерттеп отыр ғой. Қазақтың тілінде шифа бар сонда. Бірақ ол шифа ол деңгейде бізге жоқ. Біз ол үшін Абай Шәкәрім деңгейінде сөйлеуіміз керек. Сол кезде бізге шипа болады. Сон біздің тіліміз жоғары ғой. Бізге ол қуат болмайды. Қазір біз тіліміз шайнап сөйлеп жүрміз ғой, общем уже деп оны. Ол қуат болмайды. Бізге Абай Шәкәрім деңгейін ғана білдіреміз. Сонда ғана шипа болады. Дұрыс. Қау болсын. Бүгін мамырдың 9-ы таңғы зікір. Ортаға Түктібай ата келді, таяғы мен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Бес ата деген атқа ие болдық. Алла Тағала бес аруақты ата жолына деп таңдап алды. Тірілермен жұмыс істеу аруаққа оңай емес. Қазақта мақал бар. Құдай ұрған оңалар, аруақ ұрған оңалмас деген. Алла Тағала мейірімді. Алланың мейірімі туған анасынан да артық екен. Шіркін, адам баласы осыны түсінсе ғой. Дәрежең үлкен бе, кіші ме? Қасиетің қай мөлшерде? Оны ойлап қам жеме. Ең бірінші Алладан қорық. Анау анандай екен, мынау мынандай екен деп жалтақтасаң, 200-ді болғаның. Әбіліс сондай жағдайды пайдаланып кетеді. Қорланарсың, алдауға, арбауға да түсерсің. Бірақ жүрегіңде бір Алла, болса ғана жеңіске жетесің. Басыңды кесіп алам десе де, ақиқаттан айырылма. Сені Алла да аруақ та аңдып тұр. Қай жерде мүлт кетеріңді білмейсің. Бір-біріңді өтірік қолпаштама. Шындықпен, әділдікпен жүрсең, аруақ сені қолдайды. Баға есептің қажеті жоқ. Сол есеппен жүрем деп, батпаққа батасың. Онан шығу өте қиын. Қиынның қиыны. Сөзді көтере біл. Әйел болсаң да, еркек болсаң да әділеттің ақ туын көтерем деп келдің ғой. Ендеше айтқан сөзің мен істеген ісіңе есеп жүргізіп отыруды ұмытпа, деп кетті Түктібай ата. Thank you.